Саламатсыздар ма? Пән жоғары оқу орындағы заманауи білім беру технологиялары. 10-ші дәріс тақырыбы физика сабағында деңгейлеп оқыту технологиясы. Жоспарға тоқталып өтетін болсақ, деңгейлеп оқыту технологиясына сипаттама, 2-ші деңгейлеп саралап оқыту технологиясының тиімділігі, 3-ші физика сабағында деңгейлеп саралап оқыту технологиясын қолдану. Оқыту деп отырғанымыз аға ұрпақтың білімін, біліктілігін жинақталған тәжірибелерін үйрену шеберлігін жас жеткіншектерге беру процесін айтамыз. Деңгейлеп оқыту технологиясының мақсаты – әрбір оқушы өзінің даму деңгейінде оқу материалын меңгеруін қамтамасыз етеді. Деңгейлеп оқытуда мұғалім ақпарат беруші және ұйымдастырушы, кеңес айтушы қызметін ғана атқарады. Деңгейлеп саралап оқыту технологиясының алдына қойған мақсаты – оқытуды оқушының әртүрлі топтарына ерекшеліктеріне сай бейімдеу, ыңғайлау, оқушылардың өзіне деген сенімділіктерін қалыптастыра отыра, деңгейлік шығармашылық тапсырмалар және жазба жұмыстарын орындау арқылы шығармашылық деңгейге көтерілуін анықтау. Деңгейлік тапсырмалар дегеніміз оқушыға шамадан тыс жүктеме беру емес, керісінше, оқушының біліміне, мүмкіндігіне, сұранысы мен қабілетіне сәйкес дайындалған жұмыстар беру арқылы дамыту. Деңгейлеп саралап оқыту технологиясы дегеніміз, әр оқушыны оның қабілеті мен мүмкіндік деңгейіне қарай оқыту, тәрбиелеу бағытында жүзеге асатын технологияның түрі. Беспалько деңгейлеп саралап оқытудың жаңа жолдарын ұсынып, оны төмендегідей деңгейлерге жіктеді. Ол бірінші деңгейлік тапсырмалар. Бірінші оқушылық деңгей деп аталады. Білімнің ең төменгі шегі мемлекеттік стандарт талабына сәйкес бағдарлама мөлшерінен аспайтын оқушылардың жас ерекшеліктеріне сай болады. Екінші деңгейлік тапсырмалар. Екінші алгоритмдік деңгей деп аталады. Түрленіп, күрделене түседі бұл тапсырма. Өткен материалды реттеуге, ойлау қабілеттерін жетілдіруге берілетін тапсырмалар. Оқушылардың материалды қабылдауы міндетті деңгейден әлдеқайда жоғары болады. Үшінші деңгейлік тапсырмалар. Үшінші ізденушілік деңгей. Бұнда атайтып тұрғандай, бұл деңгейде ұсынылатын тапсырмалар оқушыны ізденушілікке жетелейтіндей болуы шарт. Олар өзара сабақтастыққа, жүйелілікке негізделіп, оқушылардың танымдық қабілетімен танымдық құзыреттілігін жетілдіруге бағытталады. Төртінші деңгейлік тапсырмалар. Төртінші ол шығармашылық деңгей. Бұл деңгей оқушының шығармашылық қабілетін, дарындылығын, талантын ұштауға, оның жеке қабілетін дамытуға көмектесетін тапсырмалардан тұрады. Аталған деңгей тапсырмаларды оқушының бүкіл қабілетін дамытып, жетілдіруге ықпал етеді. Сабақ беру үрдісінде мынадай факторларды басшылыққа алғанымыз жөн болады. Оқушылармен жекелей топпен жұмыстар жүргізу, оқушылардың өз бетінше жұмыс істеу қабілетін дамыту, оқушылардың шығармашылық белсенділігін ізденпаздығын арттыру, оқушылардың пәнге қызығушылығын арттыру, деңгейін саралау, оқушылардың дүниетанымын, еңбексүйгіштігін, адамгершілігін, ойлау қабілетін дамыту. Оқушыларға үш деңгейлік тапсырмалар ұсынылады. Ол бірінші репродуктивтік деңгей. Жалпыға бірдей стандартты білім негізінде тапсырма беріледі. Мұндай тапсырмалар білімгердің алдыңғы сабақтарда алған білімдеріне байланысты. Екінші алгоритмдік деңгей. Мұнда білімгер мұғалімнің түсіндіруімен қабылдаған ақпаратты пайдалана отырып орындайды. Үшінші ол эвристикалық деңгей. Білімгер өзі ізденіп, қосымша әдебиеттерді қолдана отырып жауап береді. Және де негізгі бұнда үш деңгей, және де ол төртінші деңгейді де қосуға болады, ол шығармашылық деңгей. Білімгердің таза өзіндік шығармашылығын байқатады, жаңа тақырыпты білімгер шығармашылық ізденіс үстінде өздігінен меңгереді. Деңгейлеп
Деңгейлеп оқыту технологиясын қолдана отырып, жетістіктерге жету үшін ең алдымен оқушылардың білім дәрежесін, ынтасын, ақыл-еңбек дағдысын, өз жұмысына деген жауапкершілігін назарға ұстау қажет. Оқушыларға баға деңгейлік тапсырмаларды орындай алу біліміне қарай қойылады. Деңгейлеп оқыту технологиясының ұтымдығы бұл технология оқушының да, мұғалімнің да белсенді шығармашылық қызметін дамытуға арналған. Бірінші деңгейдегі тапсырма мемлекеттік стандарттық деңгей болғандықтан, мұны оқушылардың барлығы орындауға міндетті. Екінші, үшінші деңгейге бірте-бірте күрделене түскендіктен оқушылар бұл тапсырмаларды орындауға құқылы. Ал төртінші деңгей тапсырмаларын шығармашылықпен жұмыс істей алатын оқушылар ғана орындайды. Әрине, барлық оқушы төрт деңгейді түгел орындап шыға алмауы мүмкін. Бірақ бірінші екінші деңгейді оқушылардың барлығы дерлік орындай алады. Ал білімді алғыр оқушылар 3-4 деңгей тапсырмаларын орындап, алға озып кетуі ықтимал. Олай болса, деңгейлеп оқыту білім алушылардың мүмкіндік және міндетті деңгейін анықтай отырып, оқу жетістіктерін нәтижесін тексеруде ұтымды деп танылып, педагогикалық әдістердің бірі ретінде қолданылады. Деңгейлеп оқыту әр оқушыға өз мүмкіндіктерін барынша білім алуына жағдай жасауға мүмкіндік береді. Екіншіден, деңгейлік оқыту әртүрлі категорияда оқушыларға зейін аударып, саралап жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Үшіншіден, оқушының жеке тәжірибесіне негізделген деңгейлеп оқыту технологиясы тиімді де нәтижелі болу үшін жеке тұлға ерекшеліктеріне, психологиялық даму ерекшеліктеріне, оның ішінде есте сақтау қабілетінің ерекшелігі, өзінің эмоциясын басқара білуіне және де пән бойынша білімдің еңгеру деңгейіне, яғни оқушының білімі мен іс-әрекет тәсіліне назар аударып, көңіл бөлу керек. Деңгейлік тапсырмалардың тиімділігіне тоқталып кететін болсақ, сабақтың мазмұны мен сапасы артады. Екіншіден, оқушының физиологиялық, психологиялық ерекшелігіне сай ойлау қабілеттері дамиды. Оқушылар өз бетімен жұмыс жасауға дағдыланады, шеберлігі шыңдалады, жауапкершілігі артады, шығармашылығы қалыптасады. Оқушы өз қызметіне талдау жасайды, қорытынды шығарады, өзіне өзі баға береді, жаңалыққа ұмтылады. Назарларыңызға рахмет.